Баршаңызға сәлем достар. Біз бүгін кукурузная каша жасайтын боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ұсақталған жүгеріні алып, 1,5 кесе құйып аламыз. Оны бөлек бір ыдысқа салып, жақсылап 3-4 мәрте шайып жуатын боламыз. Жақсылап шайып болғаннан кейін оны пешке қоятын боламыз. Үстінен 1,5-2 литрдей су құямыз. Содан кейін пешімізді қыздырамыз. Қайнағанша ең үлкен отқа қоямыз. Біраз қызғаннан кейін араластырып тұрамыз. Үзбей араластыруымыз қажет, әйтпесем жабысып қалуы мүмкін. Егер ұмытып кетемін деп ойласаңыздар, 40 минутқа қойып қойыңыздар. Содан кейін үзбей араластырып тұрамыз. Қайнағаннан соң барып отын жайлататын боламыз, яғни ортаншы отқа қоямыз. Содан кейін біздің тұзымызды 1,5 қасықтай тұз саламыз, өздеріңіздің дәміне қарай. Содан кейін тағы да барлығын жақсылап араластырамыз. Біз қаншалықты жиі араластырсақ, соншалықты кашамыз өте дәмді болып шығады. Сосын 20 минут араластырғаннан кейін оның үстіне 0,5 литр көлемінде сүтті құятын боламыз. Содан кейін барлығын тағы да жақсылап араластырамыз. Сүтіміз қайнағанша ең жоғарғы отқа қоямыз. Кейіннен барлығын араластырғаннан кейін 4 ас қасық қант салатын боламыз. Немесе өз қалауларыңызша салсаңыздар болады. Міне біздің кашамыз дайын болды. Кішкене суытып алғаннан соң тұтына берулеріңізге болады. Барлығын салып, өз қалауларыңызша әсемдеңіздер. Бұл каша өте дәмді болып шығады, сіздерге жасауға кеңес беремін. Егер соңына дейін қараған болсаңыздар, лайк басып, пікір қалдырып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған Алтынай.